Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін өте ерекше хит самса даярлайтын боламыз. Ерекше деуімнің себебі бұл самса песочный және слоеный тестадан құралған, яғни екі қамырдың түрі бір қамырға біріктірілген. Самсаның қамыры ерекше болғандықтан өте дәмді шығады және оның ішіндегі начинкасында өте сочный қылып жасайтын боламыз. Сонымен қатар сіздер менің каналымнан песочный және слоеный самсаның рецептілерін таба аласыздар. Осы видео рецепте сіздермен самсаны қалай қатырып сақтауға болатыны жайлы пайдалы кеңеспен бөлістім. Алдымен самсаның қамырын даярлаймыз. Ол үшін 500 грамм ұн, 250 грамм сары май, 2 дана жұмыртқа, 100 грамм қаймақ, майлылығы жоғары болуы қажет, 1 шай қасық тұз, 30 мл су және 200 грамм ерітілген сары май немесе өсімдік майы қажет. Алдымен блендер ыдысына ұн мен сары майды салып, екеуін жақсылап араластырамыз. Сары май морозильниктен шыққан болу керек, өте суық қатып тұруы тиіс. Сары майды майда бөліктерге бөліп алып, оны блендер ыдысына саламыз, екеуін жақсылап араластырамыз. Негізінен блендер болмаған жағдайда суық сары майды ұнға батырып отырып, үккіштен өткізіп майдалап алсаңыздар болады. Үккіштен өткізген уақытта қолымызға сары май тез еріп кетпес үшін оны қайта-қайта ұнға батырып үккіштен өткізу қажет. Майдаланған сары май мен ұнды бір ыдысқа саламыз, оның ортасын лопаткамен ашамыз. Ортасына 2 дана жұмыртқа, 1 шай қасық тұз, қаймақты және суды қосып қамыр илейміз. Алдымен қамырды лопаткамен араластырамыз, содан соң барлығын біріктіріп, қолмен қамыр илейміз. Қамырды илеген уақытта сары май суық болғандықтан ол қиын бірігуі мүмкін, бірақ илей келе қолымыздың жылуымен сары май еріп, қамырдың барлығы бірігеді. Қамыр қатты болып иленуі тиіс. Дайын болған қамырды 2 бірдей бөлікке бөліп, ыдысқа салып, ыдыстың бетін жауып 10 минутқа қалдырамыз. Қамыр аздап тынуы тиіс. 10 минуттан соң 2 бөлікке бөлінген қамырдың екеуінде күлшелеп, оны жұқа етіп жаямыз. Қамыр сары майға іленгендіктен өте жұмсақ және жабысқақ болып келеді. Сол үшін ұнды қоса отырып, боқтаумен жаямыз. Екі қамырды да жұқа етіп, дөңгелек етіп жайып алдық. Осы жерде 200 грамм сары майды ертіп алдын ала суытып, соны бетіне жағамыз, немесе мен өсімдік майын қолдандым. Негізінен сары майды қолданғандарыңыз жөн. Майдың бетіне аздап қана ұн себеміз, көп сеппейміз, тек кішігірім ғана сеуіп шығамыз. Екінші жайманы бірінші жайманың бетіне жаямыз. Бетінің барлығына сары майды жағып шығамыз. Аздап ұн сеуіп шығамыз. Екі жайманы қоса отырып, нығыздап шетінен бастап орап шығамыз. Қолымызбен қысып, ортасында қалған желдердің барлығын шығарамыз. Ораманы видеодағыдай дөңгелек етіп орап, целлофанға салып, холодильникке 30 минутқа салып қоямыз. Самсаның салмасын даярлаймыз. Ол үшін етті ұсақтап 4 бұрышты етіп тураймыз. Етті ыдысқа салып дайындап қоямыз. Қойдың іш майын немесе құйрық майын майда 4 бұрышты бөліктерге бөліп аламыз. Бұл жерде міндетті түрде қойдың майын қолданған дұрыс, себебі сиырдың майы тез қатып қалады. Майды еттің үстіне саламыз. Пиязды ұсақ 4 бұрышты бөліктерге бөлеміз. Пиязды да ыдысқа саламыз. 2 ас қасық күнбағыс майын қосамыз. Қара бұрыш, кориандр, тұз қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Холодильникте жарты сағат тұрған қамыр өз формасын жақсытайды. Оны майда самса қамырларына бөлеміз. Әр бөліктің салмағы шамамен 40 грамм болу қажет. Оның әрқайсысын таразыға қойып өлшеп алсаңыздар болады. Сонда жасалған самсаның барлығы бірдей болып шығады.
Самса қамырын біртіндеп отырып жаямыз. Оның қалыңдығы шамамен 2 мм болуы қажет. Қатты жұқа етіп жаймаймыз. Ортасына салмасын орналастырып, самсаны түйеміз. Самсаны түйген уақытта бірінші жан-жағының барлығын жақсылап жабыстырып шығамыз. Видеода көрсетілгендей етіп, жан-жағының барлығын бүгіп шығамыз. Негізінен бұл қамырымыз пластилин секілді, өте эластичный болып келеді. Самсаны дәл видеода көрсетілгендей етіп, түйіп шығамыз. Соңында қалған қамырды артына қарай бүгіп жібереміз. Осылайша барлық самсаны жасап шығамыз. Сарыуызға бір ас қасық айран қосып жақсылап араластырып, самсаның бетіне жағып шығамыз. Сонда самса піскен уақытта сап-сары өте әдемі болып шығады. Бетіне кунжут дәндерін себеміз. Самсаны 170 градусқа қызып тұрған пеште 50 минут көлемінде пісіреміз. Мен самсаны қонаққа алдын ала әзірлеп, оны морозильникте қатырып сақтаймын. Қонақ келетіннің алдында пісіре қоямын. Ол үшін тақтайдың немесе противеннің үстіне салафан төсеп, оның үстіне барлық самсаларды орналастырамыз. Бір-біріне қатты жақын етпейміз. Морозильникке салып толық қатырып аламыз. Толық қатқан самса салафанның үстінен оңайлықпен алынады. Оның барлығын бір салафанға салып, аузын буып, морозильникте сақтаймыз. Негізінен бұл амал мен үшін өте ыңғайлы, себебі қонақкелердің алдында менің біраз уақытымды үнемдейді. Ал піскен самсалар әдеттегідей өте дәмді, өте сочный болып шығады. Сондықтан осы рецепті пайдаланып, міндетті түрде жасаңыздар. Осы рецепт сізге ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдырыңыз. Алдағы уақытта сіздерді көптеген өте ерекше тағамдардың, әртүрлі торттар мен десерттердің мастер-классымен бөлісемін. Сондықтан міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, жаңа рецепті жіберіп алмас үшін қоңырауды басып қойыңыз. Менімен бірге болып, менің каналымның дамуына үлесіңізді қосып жатқаныңыз үшін сізге көп алғыс айтқым келеді.